Selam dostlar, kaldarınız kalay. Kelesi sabahımızda bastayımız. 5-ci erişçiligi biz orındalı üretin baskaruğa arnayımız. Yani Python programlau tilin orındalı üretin baskaruğumuz kajet. Kalpti jadayda Python programlau tili orındalı üretti operatorlar birinen keyin biri orındaladı. Yani belgi bir retpen orındaladı. Енді осы орындалу ретін өзгерту үшін біз белгілі бір инструкцияларды қолдануымыз керек. Бірінші түрі бұл if инструкциясы, if командасы. Бұл инструкцияның жалпы формуласы көрсетіліп тұр презентацияда. Енді мына жерде if, else дегендер міндетті емес. Оларды сіздер қолданбасаңыздар болады. Бірақ жалпы толық нұсқасы осындай. Бұл жерде сөйт деп тұрғанымыз блок. Яғни блок деген бірнеше операторлардан тұратын командалар. Яғни олар бірге қарастырылады, бірге орындалу керек дегенін білдіреді. Ал if-тің мына жерде шарт болу керек. Яғни boolean expression, яғни boolean өрнек болу керек. Яғни логикалық мән болу керек. Осыны ұмытпаңыздар. Немесе логикалық мәнге алып келетін белгілі бір өрнек болу керек. Бұл жерде тағы бір ерекшелігі блоктың басталуын білдіретін қос нүкте. Қос нүкте бұл міндетті түрде. Кейбір тілдерде, C++, Java секілді тілдерде бұл белгілі бір жақшамен белгіленеді. Фигурный скобкамен беріледі. Python тілінде ондай емес. Python тілінде қос нүктемен беріледі. Және осы қос нүктелер басталғаннан кейін, одан кейінгі блок, яғни операторлар, белгілі бір отступпен, яғни белгілі бір аралықта құрылу керек. PEP8 стилінде бұл 4 пробел болып саналады. Егер Visual Studio Code секілді мәтіндік редактормен жұмыс жасап жатсаңыздар, ол автомат түрде 4 пробелді қойып береді. Әрине, ол 4 пробелді қатып қалған ештеңе жоқ. Сіздер кезілген пробелдің санын өздеріңіз анықтасаңыздар болады. Бірақ бүкіл программа код бойында сол қалыптасқан пробелдер санын ұстауларыңыз керек. Яғни 5 пробелді пайдаланатын болсаңыздар, демек программаның бар бөлімінде 5 пробелді ұстауларыңыз керек. Енді PEP8-бен жүре беріңіздер, 4 пробелді ұстап. Мүмкін болса қолмен қоймаған дұрыс. Таппен жасаған дұрыс немесе. Қараңыздар, енді мысал қарастырайық. If инструкциясына. Мысалы, бізде мынандай бір айнымалы бар. Давайте бірінші айнымалы емес, жай өзін қарастырып көрейік. Мысалы, if. If бізде жаңа инструкцияның басталуы. Бізде енді логикалық мән болу керек. Көп жағдайда логикалық мәнді, мысалы, бірден беріп кетсек те болады әрине. True деп. Қарасаңыздар, мына жерде менде не болды? Отстук болды. Яғни аралық қалдырды. 1, 2, 3, 4 пробел қалып тұр. Жалпы бастауыш программистер немесе Python тіліне енді кіріп жатқандар осы пробелмен шатасады. Тіпті қиналады. Мысалы, дәл кейін көресіздер, бұл Python тілін оқуды жеңілдетеді. Себебі барлық жерде оформление бірдей. Яғни тілдің ішінде оформление енгізіліп қойған. Яғни тілдің ішінде программа кодын ұйымдастыру стилі енгізіліп қойған. Бұл арнай PEP8 деген бар. Кейін тоқталамыз оған PEP8 дегенге. Яғни сол стилде жұмыс жасайды былайша кезде. И программистер бірінің кодын бірін оқуға өте ыңғайлы. Себебі кейбір тілдерде, жаңағы Java, C++ тілдерде программистерге еркіндік береді. Сондықтан программист әртүрлі стилде жасауы мүмкін. Яғни әртүрлі жазба түрін ұйымдастыруы мүмкін. Әрине бір программистің кодын екінші программист оқуға ыңғайсыз туғызуы мүмкін. Сондықтан бұл жағдайда Python өте тиімді тіл. Яғни программа кодын оқу өте ыңғайлы. Қараңыздар, print. Біз if-тің ішіндеміз. If орындалды. Орындалды. Программаны қосып көрсек, әрине if орындалады. Себебі бізде қараңыздар,
Boolean örnek bizde true болған жағдайда мына іштегі блок орындалады. Енді тағы да көрейік. Біз мына блок деп жатырмыз. If қараңыздар true. Бірнеше операторды жазуға болады. Е, мысалы hello. Print сәлем. Сәлем. Оның барлығы бір блок болып саналады. Follow. Енді мына жерде біз welcome деп жазатын болсақ, қараңыздар, мына жерде 30 топтардың деңгейін қараңыздар. Мына if пенен принттің деңгейі бір деңгейде тұр. Байқадыңыздар ма? Ал мына принттер бір деңгейде тұр, яғни бір қатарда тұр. Демек, мынау үшеуі бұл if конструкциясының ішіне кіреді деген сөз. Ал print welcome оның ішіне кірмейді. Орындап көрейік. Орындалып тұр, иә. Енді қараңыздар, мен мынаны көшіріп алайын. Қайтадан жасап көрейік. Енді мынау false болған жағдайды көрейік. False. Орындап көреміз. Тек қана welcome шықты. Неге? Себебі программа орындалу реті if-қа келген кезде не істейді? Шартты тексереді. Егер false болса, демек if-тің денесі дегеніміз, мына блокты айтамыз. If-тің денесін орындамайды. Бірден келесі операторды орындап кетеді. Яғни бізде, естеріңізде болса, жайтып өттім. Python тілінде программа операторлары бірінен кейін бірі орындалып шығады. Яғни if мына жерде мына бір оператор, if операторы, и келесі оператор бізде print операторы. Барлығы бір қатарда тұр. Демек, олардың деңгейлері бір деңгейде. Қараңыздар, енді біз мына жерде бір айнымалы құрамыз. True. И шартқа тексеру болады енді. Констант емес, жай мысалы print if не істеді, орындалды. Тағы да. Тексереміз, if орындалды мұны. Егер мысалы b тен false дейтін болса, if b print тағы да if орындалды деп көрейік. Нәтижесінде ешнәрсе орындалмады, иә? Себебі біз мына жерде b false деген мәнге ие болып тұр. Енді қараңыздар, біз алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Алдыңғы сабақта boolean мәнге ие болатын қандай операторлар? Бұл салыстыру және қатынас операторлар. Яғни мысалы былай жазатын болсақ, 3 үлкен 2 print if орындалды. Себебі мынау салыстыру қатынас операторлары, теңдік операторлары, олар бізге не береді? True или false береді. Яғни логикалық мән береді. Сондықтан мынандай if секілді конструкцияларда осындай салыстыру және теңдік қатынас операторлары қолданылады. Әрине, бұлында да жеке айнымалыға сақтап, оны былай тексеріп көрсеңіздер де болады. If орындалды. If орындалды. Яғни бұл жерде айтайын дегенім, boolean өрнек міндетті түрде болу керек. Яғни кейбір жағдайда қараңыздар, біз boolean өрнектің орнына, яғни бір санды қалдырып кетуге болады. Мысалы 3 print if орындалды, иә? Орындалды. If орындалады. Неге? Себебі if-тің денесінде не істейді? Бұл айналдырып көреді мына 3-ті. Яғни 0-ден басқасын бәрін ол не деп қабылдайды? Оны 0-ден басқаларын бәрін true деп қабылдайды. Түсіндіңіздер ма? Егер мен if 0 десем, менде әрине ол false болады. Сәйкесінше бұл орындалмайды.
Yani biz kezilgen sanlı bir gün. Mısal bir basit gün de var. F mısalı jay straka kalır kötü gün var. Selim de. Print istiyemiz. If orundaldı. If'nin denesi orundaldı. If orundaldı. Yani belli bir aynı mal verip kötü olad. Mesela A'ten bir tizim verip kötemiz. 2, 3. Dediğimizde onu tek seremiz. If A. Bunday konstrukciya G'yi kezisi Python tilinde. Yani if denesi orundaldı. Ya? Denesi orundaldı. If denesi orundaldı. Себебі Python тілінде 0, бос строка, бос жол, бос тізім, бос кортеж, бос дикшнердің барлығын false деп қабылдайды, қалған жағдайдың бәрін true деп қабылдайды. Осыны ұмытпаңыздар. Енді бұл конструкцияның келесі жалғасы бұл else деген, немесе elif деген. Elif деп біз екінші шарт қойуға болады. Егер, мысал, if, егер. Мысалы бізде баға деген болсын. Grade бізде мысалы 85 болсын. Біз тексеру мүмкінбіз. Егер біздің бағамыз grade үлкен болса немесе тем болса 95-тен. Біз не істейміз? Print A деген баға шығарып береміз. Егер біз тағы да шарт қойғымыз келіп тұр. Яғни басқа тілдерде былай қоятын. Else, if деп бар қоятын шартты. Бұларда бірден elif деп қою керек. Қайтадан тексереміз. Great. Ол үлкен болса, немесе кіші болса, 90-нан үлкен болса, немесе тем болса, онда print a минус. A минус. Python тілдерінде мынандай нәрсе бар. Python тіліне былай жасауға болады. И өте тиімді. 90-нан үлкен, бірақ ол кіші 95 деп жазуға болады. Осындай шарт қоюға болады. Elif. Басқа тілдерде мысалы ондай мүмкін емес. Біз не істеуіміз керек? Біз оны былай жазуымыз керек еді басқа тіл болған кезде. 90 үлкен немесе тен great and great үлкен немесе кіші 90-нан деп 95-тен деп осылай жазуымыз керек еді. Әрине Python-да да осылай жазуға болады, бірақ қысқа варианты, мына өте ыңғайлы. Өте ыңғайлы. Осылай жазып кете беруге болады. Elif Python тілінде мынандай жақша қоюдың да керегі жоқ. Жақша қоюдың да керегі жоқ. Себебі Python тілінде логикалық амалдар бұл приоритет жағынан өте кіші амалдар болып саналады. Яғни салыстыру, тендікті теңестіру емес, салыстыру және қатынас операторларының барлығы приоритет жағынан өте төмен амалдар болып саналады. Сондықтан бұларды жақша арқылы былай өсірудің реті керек жоқ. Басқа тілдегідей бұл осылай орындала береді. Әрине жақша қоямын десеңіздер болады. Elif егер біздің бағамыз 85-тен тең немесе, яғни біздің бағамыз және ол 90-нан кіші болатын болса, біздің бағамыз print b плюс мысалы. Осылай бірнеше шарт қойып кете беруге болады әрине. Бәрін мен жазбай қояйын. 80-нен тең немесе үлкен біздің бағамыз, бірақ ол 85-тен кіші болатын болса, біздің бағамыз print print b баға, я просто b. Егер бұның барлығы орындалмаса, else бұл міндетті емес. Барлығы егер жазбасаңыздар, онда мына шарттың біреуі қанағаттандырса, сол орындалады. Егер шарттың ешқайсысы қанағаттандырмаса, онда просто ештеңе істемейді. Егер else-ті қосатын болсаңыздар, егер барлық шарт қанағаттандырмаған жағдайда else операторы орындалады. Print. Yes, сіздің бағаңыз. Нету. Сіздің бағаңыз нету. Көрейік орындап. Яғни B плюс шықты.
Bizde 85, 85 bizde bu plus. Yani, жалпы if инструкциясы осылай.